Arslan ağa, özü sizde Arslan ağa diye bireyim ba, elde ustaz diyeyim ba, kalay söylesken dursuz siz ben. Негизи мен өзүмдүн инилериме, бауырларыма кийбири мени устаз деп айтат да. Мен айтам, мен ондой устаз дейтиндей билимим жок. Одунда мен атымды тикилип атаган жаксы, немесе киши болсо Арстан ага деген, өзүмө сол Арстан ага деген ұнайды өз. Сол жаксы ой деп Арстан ага. Арстан ага болсо, Арстан демек сен сиздин эсимиңиз Арстан. Бир эле аке шешеңиз бир казактын арстандай азаматы болсун деп барымдап койгон чыгар энди. Казак арымдайды го. Өз бир кейде атыңызды бир өзгөрткүңүз келген ойлор болгон жок па? Энди медресеге бармай турган кезде болгон. Андай медресеге биз мектепти бүтүргөндөн кийин бардык 93 жылдар. Сонда болду кичкендей. Бирок энди ата-анабыз койгон, кийин сурасам, менин анамдын тууган иниси болгон экен Арстанбек деген. Ол бир ауылдын басын косуп, жаштардын басын косуп, сол совет өкмөтүнүн кезинин өзүндө кадимгидей элдин көзүнө катты түшкөн азамат экен. Кийин бирден ауырып кайтыш болуп кетти дейт. Энди сол инимдин аты нетилмесин деп, жоголмасын деп, сол нагашымдын атынан койгон экен маган Арстан деп. Энди анабыз сөйүп коюп тургандан кийин, одан кийин эч кандай өкпө не жок го энди. Анабыз солай кааласа болот, биз дайынбыз го. Бирок энди Арстанга ылайыкты боло алмасак да, сол атты көтөрүп жүрмүз го энди. Өз атты өзгөртүүгө болотун болуп тур го демек. Бола ма солай? Не шариатта өзгөртүүгө болот, эгер ол бир катты динимизге кайшы кеп турса, бир адамдын көңүлү толмайтындай болатын болса өзгөртүүгө болот. Мисалы, баланын көңүлү толмаса акеси жооп береди го эртең. Мисалга бир жерде мындай нерсе бар. Бирөөнүн перзент туулат, биздин казактын салтында алгачкы туулган балага акешеси ат коямайды го. Атасы коюу керек, әжесі коюу керек, нагашысы коюу керек деген сыякты үлкөндөргө жол беретин бир әдеми салтыбыз бар. Сол көздө анау кээбир кишилер жол биздики экен деп бир болмайтын бир атты койса болот, мына киши койду го энди деп жүрө алмайсыз. Он шариатка туура келмейтин ат болсо, оны айтасыз барып. Башка ат коюңуз, сиз коюңуз, бирок башкасын коюңуз. Мына ат келмейт экен биздин дәстүрүбүзгө, биздин улутубузга, биздин динибизге келмейт экен деп бир ауыз айтып өзгөртсө болот бирок. Бирок баарыбирде атын ким койсо койсун, баланын акеси жооп берет экен. Атка. Кыяметте аке жооп берет. Башка эмес. Ал сизчи балдарыңызга калай ат коюп жатасыз? Ким деп ат койдуңуз ул балдарыңызга, ул кыздарыңызга? Биринчиден биздин балдарыбыздын үлкөндөрүн баарын ата-анабыз койду. Одан кийин нагашылары койду. Одан кийин барып бизге кезек келе баштады. Мисалга мен өзүмдүн койганым Ася деген кызымды койдум. 6-чы улдан кийин 7-чи болуп кыз туулду. 6 улдан кийин. Сол кызымды өзүм койдум Асия деп. Одан кийин туулган София деген кыз өзүм, одан кийин Абдулланы өзүм койдум. Жаңагы. А үлкөндөрүн баарын сол аталары, әжелери, нагашылары солар койду го үлкөндөрүн. Жаңагы Мухаммеджан, Арынгазы, Ахметжан деген сыякты. Бирок Касым деген улубуз Көкчетауда туулду. А одан үлкен ул Ахметжан деген ол да Көкчетауда имам болуп жүргөн туулган. Мына жактан атасы звондап, мен әкем. Мен түс көрдүм, келиним ул туат, атын Ахметжан деп коясыңдар деп босанбай туруп айтып койгон экен. Содан ул туулуп Ахметжан деп койдук. Сүйтсек Көкчетауда 93-кө келген Төкөш деген аксакал, Есил деген аудандагы 93-кө келген. Ол биздин баламызга неге ат кояды ол дейди го, жанам Шымкентте отурган бирөө дейт. Неге биздин баламызга? Бул биздин баламыз ол дейт да. Келеси жол туулуп атса сиз коясыз дей салгам го. Алланын каалоо менен бир жарым жылдан кийин ул туулду, сонда ол киши Касым деп койду. Сондай үлкөн кишилер Алланын каалоо менен ат коюп жатты айтор биздин отбасыбызда дүйнөгө келген балдарга. Сизчи бир өзүңүз бала кезиңиз тууралуу сурагым келип отур. Имам болом деп ойлодуңузбу, өзү ким болом деп армандадыңыз? Биздики энди мен бала кезимде мен үйдө экинчимин. Менен үлкөн агам ол үйдүн ишин тазалыгы, тамак дайын болуун үлкөн агам аткаратын. 2 жаш үлкөн Бакчан деген агам бар, сол аткаратын. Ал мен үйдө малдын ишинде мен жүрдүм. Сыртта мал багып келем, корого келем, соларды тазалайм, солар шөп салам, карайм. 2 класстан баштап мен малдын арасында жүрдүм. Сондуктан мен мектеп бүтүргөндө зоотехник болом деген ойдо жүргөм. Содан Алланын каалоо менен 93 жылы мектеп бүтүрдүм. Энди Алматыга окууга дайындалып жүрмүн өзүмчө иштей. Сүйтүп жүргөндө ата-анам мени өздөрүнүн Москвич машинасы болотун. Заводдо жумуш істейт, бизде консервный цех завод бар, биздин ауылда. Әлі жумуш істеп тур сол завод. Сонда істейтін екеуі де.
Sonda miyen Moskvichke salıp Şimkentke apart, aparıp kımız aperip, şaşlik aperip, bazarga kirgizip, tahya aperip, basım ne bolup jatkan tüşünbey atırım men bırak. Sodan bizde Şimkentte Stary Gorod degen jer bar, eski kala, burnundan kele jatkan el de bar go. Sol jerde Şimkent boyunca birak meşit bar. Ol kezde 93 yıl Şimkent boyunca birak meşit bar. Kazır 105 meşit bar kaz kalada. Sol meşitke apartta mına bala o jerde okuyt dep meni tastap ketti jerge. Енді әкешімізге қарсы шықпаймыз. Содан сол жерде қалдық. Бірақ иман болу емес. Жаңағы дін үйрендік, Құран үйрендік, намаз үйрендік. Сүйтіп ауылға 96 жылдар келдім. Келіп мына Оймауыт деген ауылда араб тілінен мұғалім болып мектепке орналастым. Түстен кейін осында ескі мектепке балдар оқытатын медресе аштым 96 жылы. Сүйтіп мектепте мұғалім, Тұсқайта медресе сабақ беріп жүргенде осы біздің ауылда бір үлкен бір кісі имам жаз жумаға шығып сол оқиды, жуманы өткізеді. Бірақ ана жерде мен артында тұрып, ана кісінің Құранына енді келмей жатыр да енді біздің енді медресе оқымады ғой енді ол кісілер. Сондықтан ол кісіге біз айттық, намазды мен өткізіп берейін. Қалған молдалық шаруаңыз бар, сіз атқаныңыз, мен молда болмаймын, мен сабақ беремін мен деп. Бірақ сүйтіп жүріп, намазды өткізіп қана береміз деген оймен кіргенбіз мешітке де, мектептен бөлек. Соңынан сол мешіттің ішінен шықпай қалдық қой қазір. Allah'ın kalıbımın, son meşitin aynalasında jürümüz endi. Aytpesem basında bir molda bolğa çıqqanday dayındık, oy, jospar bolğan emes. Endi onun javapkerşiligini de bilemiz. Biraq solay bolıp ketti endi Allah'ın kalıbımın. Astanaga imamdık, jaña 96 yıldan beri meşitte kele jatırım deysiz qoy. Abroy beretin kızmet pe eken? İmamdık sırt közge bir abroylu sıyaqtı eldin aldında turup söyleyimiz özimizden ülken nemese bir el basqarıp jürgen nemese jurtta taŋ qaldırıp jürgen adamdardın özi imamdardın aldında jağı ündemesten uağızın tıŋdap hürmettep törge şığarıp silap jatat bulay solay sırtta solay körinet a biraq işte özökti örtöytündey dünyelerde bolıp jatat endi ol әлі абырой ақыретте ғой негізінде. Ақыретте қалай болатын Алла біледі. Бірақ мен өз басым бір абырой үшін андай бір сондай бір абыройлы қызмет деп өз басым ондай ойламаймын. Өйткені имам болып көрмеген адамдардың ойы басқаша, имам болып қызмет атқарып жүрген жігіттер оны басқаша түсінеді де бұл нәрсені. Неге имамдарымыз сауатты болса да, діни білімі болса да, болмаса да имамдар түрге шығарады деген сұрақ бола ма мысалға? Болады ғой сондай нәрсе. Неге? Мысалы біліп тұрсыз ғой. Жас кіші болса да. Иә, жас кіші болса да төрге шығарады. Неге десек, сөйтсек ол адам жасы кіші болсын, үлкен болсын, Құдайдың дінін халыққа, елге таратамын деген аманатты мойнына алғаннан кейін оның ілімі болса да болмаса да Алла Тағала оны төрге шығарып қояды екен ғой. Жұрт оны тыңдайтын қып қояды екен. Алла Тағала солай жасап қояды екен. Қаласа да, қаламаса да. Өйткені ол дінді таратамын деген нәрсені мойнына алды ғой. Ал енді мойнына алып алып дінді таратпайтын болса, онда ол ақырындап елдің несіне түсе бастайды жаңағы. Қанша жерден имам болса да мысалға. Ал енді мойнына алғаннан кейін ары қарай атқарғанымыз жақсы ғой, ол оңай шаруа емес енді. Ана біреу сізден де білімі жоғары, ана біреудің байлығы жоғары, ана біреудің қызметі, ана біреудің өзі, біреудің көзі жақсы деген сияқты. Соның бәрінің арасынан өту деген ол оңай шаруа емес. Біздің Рәтбек қажы муфтиіміз алғашқы айтқан имамдарға, имамдар, сендер көпірсіңдер. Ол көпірдің үстінен адам да өтеді, ит те өтеді, шошқа да өтеді, бәрі өтеді. Сондықтан сабырлықпен көпір кім өтсе де жатыр ғой демей. Соғысып сабырлықпен жүресіңдер елдің ортасында, бір-бірінің арасында көпір боласың. Жаңағы ағайынның арасында көпір боласың, көршінің арасында, болмаса басшы мен жұмысшының арасында көпір боласыңдар деп солай айтқан болатын. Сон ұмытпасақ болды. Шаршамай жүре береміз. Ал енді айланып келген кезде біреулер үшін бір абырой шығар. Бірақ өз басым бала шағам айтам, имамдықтан менің әкем де имам болған. Имамдық жөнінде әкем мен менің екеуміздің жауап бергеніміз жететін шығар енді деп ойлаймын өз басым. Балаларыңыздың бір имамдыққа бет бұрғанын қаламайсыз ғой. Сол бала шағам айтып отырмын, сендер басқа салада жүріп осы елдің діннің қызметін атқару керек, бірақ басқа салада жүріп атқарыңдар деп айтып отырмын бала шағама. Имамдықпен емес бірақ. Арыстан аға, керісінше, бір имамдық табысты қызмет па?
Енді бізде көп ұстаздар сабақ өтеді кітаптармен. Қаншама имамдар кезінде хадистер жинаған. Сол бар хадис жинаған кітаптардың барлығында түгелдей. Ең бірінші тұратын хадис бар. Ол Омар ибн Хаттабтан келген иннамал амалу бинниати деген хадис. Мәселе ниетке байланысты. Егер табыс жинаймын деп баратын болса, ол табыс көзіне мүмкін, айналу мүмкін. Бірақ негізі ол имамдық табыс табатын жер емес ол. Табыс табатын жер емес. Біздің бабаларымыз былай істеген. Бала шағасын ішінен Құдайға жақындау бір баласын медресеге берген. Сүйтіп айтады, сен осыны оқисың, соңына дейін жетуің керексің. Сүйтіп өмір бойы халыққа мына дінді жеткіз балам. Ертең біз дүниеден өткенде де сен басымызға тәж кигізуің керексің ана дүниеде. Артымыздан дұға оқып тұратындай деп ана балдарын жинап алады екен да, ана баласын оқуға тапсырады екен. Сосын басқа балдарына айтады екен. Сендер мынаның өзің бала-шағасын бағасыңдар дейді екен. Біздің бабаларымыз солай істеген екен. Ана басқа балдар жұмыс істеп ақша табады. Осының және оның отбасын осылар асырайды. Халық асырайды, сен имам бола бер, сен халық асырайды деп тұрған жоқ. Сендер асырайсыңдар деп отыр. Ана халық қалақан жайып отырмасын, сендер бағасыңдар деген. Сондықтан ол имамдыққа тұрған адам, мен табыс табам, осы жерден жұмыс істеп ақша табуым керекпін дейтін болса, ол имам қателесті ол. Ол қателесті. Енді қателескенде жаман қателесті ол. Сондықтан ондай емес ол нәрсе. Ал енді сұрап отырған себебім, кешіріңіз. Енді таңертең жаңағы таң намазына келесіздер, содан құптан намазына дейін жүресіздер ғой, былайша айтқанда. Осы мешіттің айналасында болмаса өлім жітім той домалақ бар дегендей. Бала шағаңызды қалай асырап отырсыз? Менде біріншіден Алла Тағалаға тәуекел дегенді үйренуіміз керек екен да. Алланың разылығы үшін Аллаға тәуекел деп кірісетін болсаң, Құдай Тағалам ризығыңды да басқаңды жеткізіп қояды екен. Біз қазір жеке өз басымды алатын болсам, мен осы уақытқа дейін қазір жасым 45-ке келіп отыр. Мен қанша машина мінгенімді білмеймін қазір. Жылда машина ауыстырып отырамыз. Біз жаңағыдай күндізін шапқылап жүрген кезде ана машинадан бір жылдан кейін сақыр сұқыр шығып кетеді шындап келгенде. Соны Алланың қалауымен біздің жігіттеріміз бар. Бір жақсы бір Құдай сүйген бір Құдайдың бір құлдары болады өзі. Алла Тағала мына жүректерін бұрады. Ананың ұны керек, мынаның майы керек, анаған көлік керек, мынаған басқа керек деген сияқты. Менің өз басым жеке керек жарағым бәрін өзім жамағатым, інілерім, ағаларым бар, жақын сондай. Мен олардан бір алақан жайып сұрамаймын. Олар өздері келіп кетіп жүріп, ненің керек, ненің басқа екенін бәрін қарап жүретін жігіттер, Алланың қалауымен. Сондықтан ризықтан, көліктен, үйден, киімнен Аллаға шүкір қысылып жатқан жоқпыз, ешқандай. Алла Тағаланың қалауымен солай болып жатыр. Айлықта беріліп жатыр. Бірақ енді оған дейін де біраз қызықтар көрдік қой енді. Дүкендерге барғанда қарыз бермей қойып, жаңағыдай үйге бала шаға дүкеннен нан сұрап қарызға барғанда, ана 600 теңгені төлесең ғана береміз деген күндерде болған. Сөйтсек біз Алладан алыстап кеткен кездеріміз екен ғой ол. Сондықтан Алла Тағаланың разылығы үшін деген ниетті жаңалап шығатын болсақ, Құдайға тәуекеліміз дұрыс болатын болса, Алла Тағалам аш қалдырмайды да, көштен де қалдырмайды екен. Алланың қалауымен ғұмыр кешіп келе жатырмыз ғой, елмен бірге той да істеп жатырмыз, елмен бірге қажылыққа барып келе жатырмыз. Арыстан аға, енді әркімде жаңа сұраққа қайтып келіп жатырмын, баласының бәрібір табысты болғанын қалайды ғой енді, ауқатты болғанын дейік. Қазақ неге жаңағы сіз айтып отырғандай бір табысы аса көп емес дейміз бе, қалай айтамыз, бір имамдыққа, дін жолына беру керек және бір ең ішіндегі тәуір баласын беру керек. Бізде бір қызығын айта кетейін. Біздің қазіргі халқымыздың енді түгелдей деп айта алмаймын енді бәрін, бірақ негізгі біздің халқымыздың деңгейі мынандай. Жақсы үй салып алсақ, жақсы көлік болса, жақсы тамақ, жақсы киім болатындай болды. Сонымен патолог осымен бітті, арғай жоқ, арғай бақыт та жоқ, басқа ештеңе. Осыған жетсем болды деген түсінік бар бізде. Осыған жетсем болды. Ал енді Құдайды таныған атана, Құдайды таныған атана осы дүниеде жақсы көлік мінетін, жақсы үй салып алатын, жақсы тамақ, жақсы киіммен қоса ана жақта да қор болмайтын дүниені үйретуге тырысып жатыр да қазіргі ата-аналар. Қазір бізге көп адам хабарласады, медреселеріңіз бар екен, баламды берейін деп едім. Олардың бәрі баласын имам болу үшін деп беріп жатқан жоқ, иманды болсын деп беріп жатыр. Ертең қартайғанда
Айқайламай шай беретін. Айтқызбай істейтін бала болған қалап тұр. Олар. Ол бір. Ал енді екінші жағы бір. Көп адам осы нәрсеге мән бермейді. Бала шағасының 24 сағат аман-есен жүргенін қалайды да, бірақ өзі қасында бақылап, 24 сағат бақылап, ішкіні тескізбей қарап жүре алмайды. Бірақ аман-есен жүргенін қалайды. Бірақ оған еш нәрсе істемейді, бірақ аман-есен жүрсе дейді да, еш нәрсе істемейді. А бізде оны таң намазымен оқып қойған мысалға. Пайғамбар сөйлесем айтады. Таң намазын оқыған адам дейді, Алланың панасында болады дейді. Егер осыған біреу дұшпандық қылам десе, Алла Тағала оны ертең тозақта ет бетінен түсіреді деген хадис бар. Сонда таң намазын оқып жүрген адамға ешкім дұшпандық істей алмайды екен да. Ал енді балаңыздың аман-есен жүрген қалайсыз, бірақ таң намазын оқып үйретпейміз да. Сол үшін адамдар елдің діннің қызметін істейтін иманды азамат немесе сол жақсы дүниелерді үйрететін болса екен деген мақсат емес, көп ақша табатын оқуларға жібере береді балдарын жаңағыдай. Ал түсінген ата-ана, Құдайды таныған, ақыретін ойлаған ата-аналар ғана балдарының бәрін медресеге бір кіргізіп шығарғысы келеді. Бір айға болса да, бір аптаға болса да, бір жылға болса да бір кіргізіп шығарғысы келеді жаңағы. Аға, енді бір жүрген жерлеріңізде сіздер бір насихат айтасыздар, ақыл айтасыздар, уағыз айтасыздар. YouTube-та насихаттарыңыз көп, жақсы көріліп жатыр. Бір өзіңіз айтып жүрген сөздер, өзіңіз айтып жүрген насихаттар өз басыңызға қаншалықты пайда келтіріп жатыр? Біріншіден, біз қазір мешіттерімізге ұстаздар алып жатырмыз. Медресе бітірген балдарды іздеп, тауып, сөйлесіп, базарда сатушы болып тұрған жерін білсек, барамыз оған. Сөйтіп барып сөйлесеміз. Нағып үшін базарда. Мен тамақ күн көріс. Сен не оқыдың медресе? Сон енді медресенің алған білімің зекетін бермейсің бе енді? Халыққа. Зекетін берсе бірінші. Оқыдың ғой сен. Сонша мыңдаған жігіттер әртүрлі оқу оқып жүргенде Алла Тағалам сені қалап апарып медресеге әкелді ғой. Енді сол алған нәрсеңді берсе енді халыққа. Сөйтіп шамамыз келгенше сондай ұстаздар тартып отырмыз. Содан ұстаздарымыз шамасы келгенше балдарға сабақ беріп жатыр, дінін уағыздап жеткізуге әрекет жасап жатыр. Енді мақсат не енді? Мақсат не? Ақыры Алла Тағалам бізге медресе оқуды нәсіп етті ма? Демек біз сол Құдайдың дінін халыққа жеткізейік шамамыз келгенше. Жеткізейік. Мына дүниеде де, ана дүниеде де бақытқа жету үшін. Екі дүниеде де бақытқа жету үшін. Ал қазір біз имамдығымыз қоя салатын болсақ, уағыз айтуымыз қоя салатын болсақ, біздің орнымызға басқа бір кісі келіп іштен айтпай, құрашын құдай тамаққа барып, Құран оқып, аумин деп дорбасын көтеріп кете берсе, сол не болады сонда? Енді сол уағыз айтудағы мақсат осы естіген нәрсемізді халыққа шамамыз келгенше жеткізу. Шамамыз келгенше Алланың қалауымен жеткізу. Алғандар алар, алмағандар енді өздері біледі. Бірақ ертең қияметте адамдар біз сені төрге отырғыздық. Ас-ауқатымыздың біріншісін саған бердік. Бірақ сен бізге дінді айтпадың, ана дүниенің жауапкершілігін айтпадың. Керекті мағлұматтарды бізге үйретпедің деп жағамыздан алған кезде біздің оқыған намазымыз бен оразамыз жәрдем бере алмай қалады екен да. Сонда қалай болады жағдай? Сол үшін біз шамамыз келгенше халыққа айтуға тырысып жатырмыз. YouTube-қа шықсақ та, телевизорға түссек те бір халық көрсе екен деген бір мақтанышпен емес. Содан бір пайда табу емес, басқа табу емес. Енді біреулер YouTube-қа түсіп ақша тапса тауып отқанша, мен ондай нәрсені білмеймін. Ондай хабарым жоқ ондай нәрседен. Бірақ біздің мақсатымыз мүмкін бірлі жарым болмаса, басқа жақта біреу естіп алып, мүмкін соған амал жасап кетер. Мысалға айтайын. Мысалы, таңғы намаздың пайдасы, немесе жаңағы Құран оқудың пайдасы, немесе дәретпен жүрудің пайдасы жөнінде айтып қалдық. Сонда ана жақта біреу естіп алып, соны орындайтын болса, соны істеп өмірден өткенше ананың сауабы бізге кеп тұрады, біздің атымызға. Ол біреуге үйретіп кететін болса, одан да кеп тұрады бізге. Керемет емес пе ол? Жақсы нәрсе емес пе? Сол үшін шамамыз келгенше Құран үйретуге, намаз үйретуге, дәрет қосылу үйретуге біз барымыз сала береміз. Қазір сондай заман. Абылай хан айтып кеткен, білекке сенер заманда ешкімге есе бермедік, білімге сенер заманда қапыға алып жүрмелік деп айтып кетті дейді. Қазіргі уақытта тек қана мешітте отырып уағыз айтып отыратын заман емес қазір. Оның үстіне мынау карантиннің себебімен қанша адамдарымыз уағыз ести алмай қалды. Сондықтан қазір қалай мүмкіндік туады,
solay bar niyemiz sağlıp halkka aytor bir adamga bolsa da estirte beruk hareket jasabamız kerek biz. Allah'ın razı olsun. Atanağınızdın sizge bergen tärbiyesine rizasız ba? Endi riza bolmay görüngiz endi. Ütken sebebi biz başka bağıtta tañdap turgan kezde Allah Taala'nın kalawı men bizim sol atanamız sebepkeri bolup osı medresege baruumuzga sonday ustazlardan sabak aluuga, Kur'an jattauga, namaz okuuga eñ mañızdı bolgan dünyanı dünyaga aparıp körsötüp sonday okuuga jiberip otur go. Mısalğa 96 yılı aulga naib imam bolup, naib imam degende tek gana şeyin namaz ötküsüp beruu üşin gana. Men osı meşitte äl naib imam go sol 96 yılıdan beri. Sonda men 76 yılımı go. Сүтүп 72-нчы жылы кыздар биздин ауылдын. Соларда төр күнүнө келмейм мен бала чагасы менен. Кудай ас берип, молдан чакырып, караса мен келе жаттым да молда вообще. Сүйсө айтты, "Мына калай молда болгон деген, мына ким молдаган деген. Алар мен мектепте калай жүргөн биледи го." Чаг сол кыздарды, алар мектепке барганда мен кичинтай кезимде биздин көчүм өткөзбөй дегем да. Мисалга. Сондай бузук болганбыз. Эгер Алла Таалам атанабызды себепкер кылып медресеге бармаганда biz kanday yol tañdap ketken bolar edik. Kalay ömür sürgen bolar edik. Däl gazir bolar medik, bolmas medik, kay jerde jüretin edik degen sıyakta. Bırak men öz basım bir jaksı adam bolmas edim misal öz basım. Ütken bilem go öte bızık adam bolgamız go. Misalga. Sol atanamızın osı durş yol körsötüp alan kalaw men. Kalay riza bolmayız. Al atanamnın batasın al aldım dep oylaysız ba bir? Biz endi ülken mende ökünüş bar. Akelimizin kasında köp bol almadık, kizmetin jasay almadık bilaş etkinde. Kazakçasını aytkanda so batasında al almadım o men negizinde akelimizin. Kadimde kide osu akeller turalı özüm adamdarga nasihat aytıp turgan kezde kadimde işinde bir ökünüş bolat. Kazir misal akesi barlarga aytsan olar tüsünbeyt de olar onu kazir. Ol tüsünü üçün onun akesi ölü kerek de onun akesi, o ketu kerek onun akesi. Айт ога дин түсүнбейт. Сондай экен өмүрде. Энди шамамыз келгенче кызмет кылууга тырыштык. Шамамыз келгенче акемизге кабарласып, мына жака кетип бара жатып, мындай истейин деп жатып, бүтүн деп жатып деп кабарласууга тырысатынбыз. Бирок сол кишилердин не каалайтын издемеппиз да. Мисалга бала 5ке бөлүнөт экен. Бала 5ке бөлүнөт. Мен осуну жакында таптым бир неден, китептен. Сону көбүрөөк айтууга тырысып жатабыз. 5 түрлү бала болот экен. Birincisi, atanasına ak bolgan bala. Ak bolgan bala. Ak degen, akeşesi, men balam emessin dep jibergen nerse. Ekincisi, atanasın tıñdamaytın bala. Jaq. Üçüncüsü, atanasının aytkan isteyt, bırak mindet kılat. Ötkende toyga aparıp keldik go. Ötkende gana berdim go akşa, tağı tausılıp kaldı ma. Kay birin produktı akıp, tausıp koyupsındar go, jep koyupsındar go. Болмаса тагы бирден айтса истейди. Бирок міндет қып отыратын бала екен. Ал төртіншісі әкешесінің айтқан шынай істейді екен. Шынай түрде. Міндет қылмайды, күліп ойнап түрін өзгертпестен қызметін жасайды. Ал бесіншісі айтқызбай істейді екен. Айтқызбай. Алдын алып оларға не керек? Сондай бір семьялар бар екен. Әйел екеуі ата-анасының не керек? Қашан тойға барайын деп жүр? Қашан қай көйлек тосып қапты? Тагандай нерселер алдын ала билип, сол күнү вакыттарын босатып, сол күнү солар кызметин жасап, осы күн барады экенсиздер го, биз сол күнгө дайындалып атабыз. Мына мынау беретиниңиз, мына мынау алатыныңыз деген сыяктарын алдын алып отуратын сондай айтқызбай істейтін перзенттер болады экен. Сосын анау отурган жерде сурайм да, осындай бала болган калайсыздар ма дейм да, айтқызбай істейтін бала болган. Бәрі қол көтереді го отур. Я, осындай бала калайм. А сиз сондай болуп бердиңиз? Siz sonday atanağınızın altında aytkızba isteydin bala boğan beriniz. Egoistsiz go deyim de, egoistsiz go biz negizinde. Biz onday nersen istemeyimiz. Bırak sonday bala bolgan kalayımız da. Biz endi onday bala bolgan jokpuz go misalga. Sonuttan öz basım bir akemning bir sonchalıkta bir katta rizamın balam deytindey bir razılığını alalgan jokpun. Ütkeni kasında köp bola almadık. Bolmaytın keyde bolatın nerseler sıltau qıp sırtta jürdük başka jakta meni köbinesi endi ауылдан жирақ жүріп қалдық. Енді шамамыз келгенше со анамыздың ризалығын алсақ деп әрекет
жасайбыз енді шамамыз келгенше. Жақсы. Аға, осы әлеуметтік желілерден байқап отырам, бір оңтүстіктегі бір қоғамдық жиындардың бел ортасында жүресіз. Жаңағы батысқа шөп жинау науқаны болсын, болмаса бір ЛГБТ-ға бір қарсы бір жиын болсын деген сияқты. İmam adamga osu qoğamdıq şarwa degen ne üçin kerek osunday jiyindar? Sonday jerlerde jürüw, söylüw. Endi ol imamnyñ negizgi jumysy soğu. İmam degen barlıq jerde jürüw kerek qoy endi. Tüngi klubtan başqa. Endi ne kerek bolsa oğanda baruwmyz kerek biz. Barman jerde toqtatuw üçin. Paygamber sallallahu alayhi ve sellem hadis bir. Bizden burun bir qawım boldı deydi paygamber sallallahu alayhi ve sellem aytat. Bizden burun bir qawım bolğan deydi. Sol kavimde Allah Teala'm bile tura Jabiril Peristen şahır olup aytı deydi. Mına kavimde körüş dep. Ol körüp gelip sol avılda bir adam kaptı kosul jasaytın. Kalgan bär buzılıp ketti degende ol elde töngkürüp tasta deydi. Sonra Jabiril Peristen ol avılda bir adam kaptı. Eş kimge ziyan jok kerisinçe öte jaksı adam dep. Netse soldan bastadı eken. Ne üşin degende jaksılıkka şahırmagan, jamanlıktan kaytarmagan üşin. Енді біз имамдар имам ол тек қана мешіттегі жамағатқа ғана емес қой ол. Ол сол елдегі семьялардың дұрыс болуы, ажыраспай, сол елдегі араласпай жатқан ағайынның басын қосу, сол елдегі татуласпаған көршілерді татуластыру деген сияқты. Көп адам ойлайды, имам деген тек жаназада, неке қиғанда, мешітте намаз өтіп, Құдай тамақта болды, осы төрт жерде деп ойлайды да. Өткенде бір кісі айтады, сендер немеге жаназа өлім туралы айта бересіңдер уағыз дейді. Сос мен оқыс кеттім. Сіз жұма намаз келесіз бе? Жоқ. Кешке құптанда сабаққа келесіз бе? Жоқ. Сіз таңдағы сабаққа келесіз бе? Жоқ. Сіз тек имам мен жаназада ғана кездесіп жүрген адамсыз ғой деймін де. Жаназада имам өлімнен басқа не дейді? Сіз имам мен сол кезде ғана кездесіп жүрген адамсыз ғой деймін де. Басқа жерде кездеспегенсіз ғой, басқа сабақтарына қатыспағансыз ғой. Содан кейін сұрап тұрсыз ғой деймін. Тура сол сияқты болмастан имам барлық жерде қоғамның дұрысталуына ең бірінші орында қызмет қылатын адамдар ғой имамдар. Қоғамның дұрысталуына себебі қоғам былай ойлап қарасақ жақсы жаққа бара жатқан жоқ негізінде. Еуропаға еліктеп, біреуі ана жаққа, біреуі мына жаққа еліктеп кетіп бара жатыр. Сондықтан шамамыз келгенше қоғамның дұрыс жаққа қарай, дұрыс жолға қарай бағытталуына себепкер болуымыз керекпіз. Енді жамағаттың өзі де, қоғамдағы жастардың өзі де өздерінің ақылына салып қана қоғамды дұрыстаймыз деп ойлайтын болса ше, адасады. Түсінікті болды ма? Ел өздерінің ақылына салып, мына елді түзейміз дейтін болса ше, онда адасады. Қазақта сондай сөз бар. Адам ақылына ғана сенсе адасады дейді. Адам сол ақылын шариғатқа есептеу керек, негір қою керек. Сонымен байланыстыру керек. Сол ана ойлап тұрған ақылы шариғатқа тура келетін болса, міндетті түрде береке табады. Міндетті түрде береке табады. Ал шариғатқа тура келмейді, мына ақылы сұмдық, керемет, бірақ шариғатқа тура келмейді. Ол адасады. Мысалға айтайын, мектеп бітірген бала ата-анасына ақыл айтады. Оның 10 жылдық несі бар, білімі бар. Бірақ шариғаттан шыққандай хабар жоқ. Ата-анасы, "Ой, қой" десе, "Жоқ, олай емес, бұлай" дейді да. А ол жерде шариғат орындалып тұрған жоқ. Ата-анасы ренжіп тұр. Ол қанша ақылы асып тұрса да, оның көзқарасынша дұрыс болып тұрса да, ата-анасы "қой" деп тұрған кезде ана солардың батасымен шығу керек деген шариғаттың немесе салт-дәстүріміздің несін орындап тұрған жоқ. Ану қанша дұрыс болып тұрса да ол жақсылық көрмейді да жерінше. Өйткені ана кісілер қапа қылып тұр ғой. А ол ата-ананың қапа қылуы деген кім қапа болады? Ата-ана қапа болса, Құдай қапа болмай ма? Не үшін десе, ата-ананы таңдап берген Алла Тағала ғой. Алла Тағала ғой таңдап берген адамға. Ал сол Алла таңдаған адамдар тыңдамайтын болса, ренжітетін болса, Құдай ана риза болмайды, оның намазы да керек жоқ, оның оразасы да керек жоқ. Әлеуметтік желідегі посттарды оқып отырсақ дейміз бе екен, бір әртүрлі орталарда боламыз, бір пікірлерді тыңдап отырсақ па екен, бір ислам туралы дейміз бе, бір жалпы мұсылманшылық туралы бір алғашқы ақпараттар бір тыйымдардан тұратын сияқты бір әсер қалдырады екен. Арақ ішпе, сыра ішпе, кальян шекпе, бөтенге қарама, жаңағы букмекерге барма, әйтеуір барма істеме, жаңағы қимылдама деген сияқты. Өзі жай қарапайым адам үшін мұсылманшылық, ислам неден басталады, өзі қай жерден басталады? Негізі жаңағы Көкшетаулық Арман Бердалин деген бізден енді жасы кіші,
Бирок энди ага деп айтсам да болот, өйткөнү элдин камында жүргөн азамат. Сол агабыз айтатын. Мен Көкчетоодо Есил деген жерде имам болгом. Сонда таанысып, араласып кеттик. Алан каламен. Сонда сол кыз маган айтты. Маган айтты да, имам дейт. Харам 10 чакты дейт. Халал 1000. Халал 1000. Харам 10 чакты. Неге сиздер айланып кеп 10 харамды айта бересиздер деп айтты маган. Неге 10 харамды айта бересиздер? 1000 халал тур гой 10 чакты. Дейт да. Содан Алла Тааланын каалоомен акырындап харамдан көрүп, ул арактын харам экенин бәрі элдин бәрі билет. Орлуктун дурус эмес экенин элдин бәрі билет. Өтүрктүн дурус эмес экенин да билет. Айланып кеп ишинде сону айта беребиз бизге калкка. Бәрі билет он. Истеп жүргөндө, истемей жүргөндө. Аны жакта 1000 халал бар го, мына жакта. Пайгамбар сөйлөм 23 жыл пайгамбарлыгын жасады. 40'ка келди. Ол оган дейин де пайгамбар эди го, бирок пайгамбарлыгы халкка мәлим болду. Өзү билмеди го, бирок ол кезде. Сонда 23 жыл Куран түстү ол кисиге. 23 жыл бою насихат айтты, уагыз айтты, согушту, жардам берди, күлдү. Күлгөндө биз сыяктуу каркылдап күлгөн жок, бирок биз сыяктуу карын тоюп тамак ичкен жок. Жаңдай кубанды деп айтайык. Сонда Пайгамбар сөйлөм 23 жыл бою халктын арасында жүрүп, ислам динин кыямет кайымга дейин келетин адамдарга толуктай жеткизди. Энди соңгу рет немесе алгачкы жана соңгу каржылыгында дүйнөдөн өтөрүнүн алдында бир 6 ай мурун бекен сол кезде коштошуу каржылыгында кутба жасады. Соңгу кутба деп айтылат бизде. Сол соңгу кутбада Пайгамбар сөйлөм ан жерде 120 миңдай адам болду дейт чама менен. Соларга соңгу коштошуу кутбасын айтты дейт. Сол 23 жыл бою болгон дүйнөнүн баарлыгын айланып келгенде 90 ауыз сөздүн тобуктай түйүнүн дейбиз го. Сол кезде Пайгамбар сөйлөм 15 пункттан туратын нерсени айтат. 15 пункттан туратын нерсени айтат. Намаздарыңа берик болуңдар. Каржылык жасаңдар. Процент алмаңдар, бермеңдер. Деп жана исламдын негизги шарттарын айтып келет да жанагындай. Жа бирөөнүн аксын жемеңдер деген. Сүйдөт да айелдериңе дурус караңдар, балдарыңа тәрбие бериңдер, саудаларың адал болсун, агайым менен араң татуу болсун, көршү менен урушкан болмоо керек деген сыяктуу дүйнөлөрдү айтат. Сонда карап турсак, каажылык, ораза, намаз деген дүйнөлөр бир 5-6 болуп тур да булай. Калган 10 чактысы халыктын арасындагы бири-бири менен карым катынас го. Жумусунда, саудада, семьяда, бала менен, агайым менен, көрүшү менен деген сыяктуу. Түшүнүп атасызбы? Сонда биздикилер ойлойт. Айланып келгенде анау баарлыгы намаз, ораза менен бүтөтүн сыяктуу кыла берет да. Ал мына жакта көп кой. Халал нерселер немесе мусулмандын башка да сыйпаттары көп кой. Сондуктан менин оюм эң биринчи мусулманчылыгымызда эң биринчи кажет нерсе Алланы таануу керек кой. Биринчи Кудайды таануу керек. Калай жаратылды, кайда келдик, кайда бар жатабыз деген суроо табуу керек. Эң биринчи сону табуу керек. Ону билмейтин адамга намаз окуй, намаз окуй, арак ичпей, ичпей деген сөз ол кызык эмес да, өтпөйт да оган. Ал Алланы таанығаннан кийин оган намаз окуй деп айтуунун кажети жок, ол өзү эзестире баштайт. Ана нерсеге жоламайт деген сыяктуу маселе. Кудайды таануу керек кой. Ага өзү бир мындай бир тагы бир осуган жапсарлас суроо. Өзі мұсылман адам өмірден қалай ләззат алады өзі бір? Денің сау болса, өсірген балашағаң көңілінен шығып қызметінде болса, мына өмірдің өзінде да. Ақылына көркі сай жарың болса, кемшілігіңді жасырып, жақсылығыңды асыратын ағайын дос жараның болса, қуанып қалғанда келіп қуанышыңды бөлісетін, қайғырып қалсаң қайғыңды бөлісетін шынайы әшейін өтірік бір көрініп кете салайын деп емес, сондай болатын болса соның өзі үлкен бақыт негізінде. Ал оның бәрін қайдан табамыз? Оның бәрі өзінен өзі келетін нәрселер емес қой. Бізде хадистерде Пайғамбар сам айтқандай атың сүрініп кетсе де ол сенің күнәңнен деп айтады да. Әйелің тыңдамай қойса да сенің күнәңнен істеген күнәң. Атың сүрінсе де сенің күнәң. Сондықтан біздің бабаларымыз аты сүрініп кетсе астағфирулла деп айтады екен. Алла тағала мені кешірші дейді. Ал бізде аты сүрініп кетсе бас аяғын бәрін ұрып шығады ғой қамшымен. Оңбаған
ana attı. Өзінде ешқандай кемшілік жоқ адам болса да, мысалы. Сол үшін де мына өмірде ләззат алатын нәрселер көп. А бізде ұстаздарымыз айтады, уақытыңның берекелісін сұра дейді. Уақытыңның берекелді болуын. Намазыңа да үлгересің, жұмысыңа да үлгересің, отбасыңа да үлгересің, достарыңмен қыдырып та үлгересің. Егер Алладан уақытыңның берекелді болуын сұрайтын болсаң, бәріне үлгереді. Бәріне үлгереді. Сосын кейде бір қат шаршаймыз. Жаңағы біреулерден сөз естейсің, біреулер сыртынан сөз айтады. Сондай бір қатты шаршаған кездерде, кейде сол дәрет алып намазға тұрған кезде күнәһарым болып тұрасың бит, я Раббым. Сен көріп тұрсың ғой, олар айтқанмен, бірақ сен көріп тұрсың ғой, қайсысы дұрыс. Сол кезде бізде ләззат алу деген тек қана билеу керек, ләззат алу деген ән айту керек, ләззат алу деген жаңдай күліп отырсаң болды деп ойлайды. Сол кезде Раббым, менің кінәмді кешір, күнәларымды кешір. Бірақ менің кінәм болмаса да маған жала жауап атқандар бар. Немесе шынымен де біздің кемшілігімізді айтып отқан болса, Раббым, мені кешірші, дұрыстауды нәсіп етші деген кезде, жаңағыдай Алла Тағаламен неге түскен кезде, анау кәдімгідей намазда, дұғада кәдімгі жүрекпен. Сол кезде бір жүрек рахаттанып демалады, кәдімгідей жүрек рахаттанып демалады. Біз енді мешітте имам болғаннан кейін бұл мешітке біреулер жылап келеді, біреулер сұрап келеді, біреулер беруге келеді. Мешіт деген сондай жер ғой. Сонда көбінесе жаңағы жағдайы өте жақсы адамдардың өзіне хабарласып, білмеймін, демсап бересің ба, не істеймін деп келеді мысалға. Не істеуге болады дейді, уже ана өмірден шаршаған. Бұлайша бір қарасаң ойлағана жетіп отыр, сол кезде отырып алып, Алла Тағаланың қалауы мен жанындағы аят хадистерден, өмірдегі болған басқа нәрселерді айтқан кезде, соңында шығатын кезде бір рахаттанып шығады ана. Бір демалып қалып шығады, кәдімгідей. Соны Алла Тағалам қандай керемет айтады да, бұл өмірдегі ең үлкен керемет дүние ол жүректің тыныштығы. Мысалға біреулердің көлігі жоқ, немесе квартирада отырады, бірақ Алланы таныған, Құранын оқып, намазын оқып, Құдайға шүкіршілігі бар, жүрегінде тыныштық. Рахат. Ондай адамдар да кездеседі мысалы. Ол бірақ дұрыс жол тапты да ол кісілер. Ол мына дүниеде жүрек тыныш аман есен өтеді, ана дүниеде қор болмайды да. Алланың қалауымен. Бірақ біз енді 10 жыл мектеп оқығанбыз, 5 жыл университет, сондай біліміміз бар, бірақ енді жүректің тыныштығын басқа жақтан іздейміз ғой, өйткені біліміміз бар ғой бізде 15 жылдық мысалы. Бірақ соны сонша білім бола тұра таппайды да, сонда да сандалып жүре беретіндер бар да. А Құдай Тағалам сондай бір ақыл берген. Бірақ Алланың рахымдылығын айта кетейін, Құдайға қарсы сөз айтқандарға да, мұсылмандарға да, мұсылмандардың бәріне дұшпандық жасағысы келгендерге де Алла Тағалам ескерту беріп отырады екен. Ей, тәубе қылсайшы, қойсайшы деген сияқты түрлі түрлі жолдармен. Адамдар өздеріміз қабылдамаймыз, кейде түсінеміз, кейде түсінбей кете береміз да. Әлеуметтік желі деп жатырмыз ғой, бір әлеуметтік желіні қарап отырсақ, немесе қазір өзі бір теледидар қарап отырсақ, бір бай бол, жақсы көлік мін, бір шетелге қыдыр деген сияқты бір насихат өте көп қой. Жалпы мұсылманшылық бір бай болуға қарсы ма? Жоқ, керісінше табысты болуға қатысты бір не дейді өзі? Бай болуға қарсы емес. Арам дүниемен бай болуға қарсы. Дұрыс емес жолмен ақша тауып бай болуға, соған қарсы, бай болуға емес. Ал енді бай болғанда да жомарт бай болғандарды жақсы көрген Алла Тағалам. Пайғамбар сөйлемде бүкіл адамдарда негізі мұсылмандардың бай болғаны дұрыс негізінде. Таза жолмен, әдемі жолмен бай болған жақсы. Сонда елде жетім де жыламайды, жесір де жыламайды, мұқтаждар да үйсіз, күйсіз жүріп жатпайды да. Солардың бәрін жағдайын жасап отырады. Бірақ адал жолмен байығанның өзінде де ертеңгі қисабының, есебінің ауыр болатын жөнінде де айтылған хадистер бар мысалға, сол жөнінде де. Сіз нені жоспарлайсыз? Сіз енді осы ауылдың имамысыз. Әлгі бір генерал болуды армандамайтын, солдат болмайды дегендей, облысқа имам болып, жаңа республикаға имам болу жоспарыңызда бар ма? Менде бір екі облысқа имамдыққа ұсыныс жасады
2 жерге, 2 облысқа. Екеуіне де өзім қарсы болдым. Себебі біріншіден оған білімім жоқ. Екіншіден оған күш-қуатым да жоқ. Үшіншіден оның ертең облыс имам болатын болсаңыз, сол облыста әрбір тұрғын үшін қиметті жауап бересіз де. Біздің ондай дәрежемізде, күш-қуатымызда біліміміз жоқ, оның бәріне жауап беретіндей жағдайымыз жоқ оның барлығына. Сондықтан бізден білімі жоғары, бізден де іскер, бізден де мықты адамдардың отырған дұрыс ондай жерде. Сондықтан өз басым мен бұрыннан да облыс имам болғым келген жоқ, қазір де аудан имамды болғым келіп отқан жоқ, облыс түгілі мысалға. Дінге қызмет қылу үшін міндетті түрде бір арнайы бір белгіленген орында отыру шарт емес. Дінге қызмет қылғысы келген адам қай жерде жүрсе де дінге қызмет қыла алады. Мысалға істегісі келген адам да. Менің қазіргі ойым мынау барлық ауылдың мешітінің қасында медресе болса ғой деймін. Барлық ауылдың мешітінің қасында медресесі болса, сауат ашу курсы болса, барлық ауылда мықты жігіттер бар. Барлық ауылда намысты ұлдар, қыздар бар. Солар өзінің ауыл мешітінің қасына бір медресе сап берсе, ұлдар, қыздар, кішкентай бәрі соның ішінен кіріп, дәретін, Құранын үйреніп шықса. Менің бірінші ойым сол. Екінші, мынау барлық балашаға өскенде ата-анамды қажылыққа жіберсем деген арманмен өссе. Ата-анамды қажылыққа жіберсем деген. Менде біз енді жылда қажылыққа адам апаратынбыз карантинге дейін. Сонда мына Қазығұрт ауданынан бір 98 жылғы Нұрдәулет деген бір жігіт хабарласты. Сіздер қажылыққа адам апаратыр екенсіздер, мен ата-анам қосып жіберейін деп едім дейді. Өзі үйленбеген, жұмыс істеп жаңадан машина алды. Сол машинасын сатып ата-анасын жіберді қажылыққа. Сөйтсем айтады, әкешем, өй тоқта, қой, керек емес. Одан да үйленіп ал, машинаңды дұрыстап ал, тіршілігіңді реттеп ал. Кейін әбден байып реттелгеннен кейін жібере бересің ғой деп айтады екен да ата-анасы. Сөйтсем Нұрдәулет айтады екен. Енді сөйлесіп жатырмын ғой енді, сөйтсем айтады да, мен кейін әбден бай болып жіберем деп жүргенде ата-анамнан айырылып қалсам ше дейді. Мен әбден бай болып жіберем деген кезде денсаулықтары жарамай қалса ше дейді. Одан да қазір барып қажылығын жасап Құдайдың алдында намазға деген иманы күшейіп сол жерден біздің бақытымыздың бәрін алатын келін, алатын ендігі көліктерін, басқа істейтін қызметін бәрін сол жерден Құдайдан сұрап қайтпай ма дейді. Денсау күш-қуат бар кезде дейді. Мен сол кезде ойладым, шіркін-ай, біздің еліміздің барлық жастары осындай болса екен, ата-анам қажылыққа жіберсем деп тұрса екен деп. Мысалы менің ауылымда жылда 20, кемінде 25 адам қажылыққа баратын. Осы карантинге дейін кемінде 25 адам қажылыққа барады. Әлі күнге дейін мен осы ауылым жастар хабарласып отыр. Аға қашан ашылады? Мен әкешем жіберейін деп едім деп. А біраз жігіттер әкешем жіберем деп отқан жігіттер әкешесінен айырылып қалды кешегі індет кезінде. Айырылып қалды. Мысалға. Ал қазақта мынандай сөз бар. Қажылыққа барған адамның 7 ұрпағы кедейшілік көрмейді деген сөз бар екен. Аға, осы имамдар туралы да бір сұрағым бар еді. Енді сіздер имамдар жастарға көп насихат айтасыздар ғой. Жастарға жетіспейтін нәрселер туралы айтасыздар. Өзі имамдарға не жетіспейді өзі қазір? Сіздерге не жетіспей жатыр? Біздің имамдарымыз Қазақстанда имамдар үш кезеңнен тұрады. Біріншісі тәуелсіздік алғанда. Тәуелсіздік алған кездегі имамдар, алғашқы имамдарымыз. Олардың көбісі медресе оқымаған. Былайша айтқанда бәрі оқымаған деп айтсақ та болады енді. Себебі Совет үкіметі кезінде туылды олар. Сөйтті де тәуелсіздік алынды, мешітке намаз оқуға рұқсат берілді. Сөйтті анау әкесінен көрген, әжесінен көрген намаздарын оқи бастады. Бірақ ауылда молда жоқ, сіз намаз оқығаннан кейін сізге дұға қылдыратын болды, сізге Құран оқытатын болды да, ақырында елдің бәрі сізді молда қып сайлап жібере салған ғой жаңа. Солай болды да өзі. Сонда әлгі кісі сауат жоқ, бірақ енді жаназа шығару керек болды, неке қию керек болды. Сөйтті де халықты жинап, онда жұма намаз оқимыз деді. Сөйтті де Мәкең үйіне барып оқыды, әбен көкем үйіне барып оқыды жұманы. Бір күні жақсы, бір күні дұрыс емес болып қалады ана үйді. Мешіт салу керек болды. Сөйтті де халық жабылып, бір кішкентай мешіттер салып алды да сол жерде намаз оқи бастады. Сөйтті де енді ана кісі тәуелсіздік алғанға дейін Совет үкіметінде әбден анамен жүрген ғой, жұмыс барысында анамен бірге отырып ішкен, анамен бірге тағы бірдеңе. Уағыз айтайын десе, қош, сен білеміз ғой дейді, ана байқұстың аузын жауып тастайды, жауып тастайды. Сосын ол не істеді? Жұртқа жалынды, балаңды берші, балаңды берші.
солар енді арға имамдық қысын деп. Сүйдет, оны жұрттарда бағаны өзіңіз айтқандай бір керемет жақсы оқитын баласын берген жоқ. Жаңағы орта ма, жаңа төменде ме айтты, сондай балдарын береді. Оның өзін жалынып жалпай бапар оқытады. Оның өзі 17-20 жасқа дейін уже вечерді көріп қойған, стакан ұстап қойған деген сияқты. Сондай балдарды апарып, медресеге апарады. 3-4 жылдан кейін ол медреседен бітіріп ауылға келеді де, имам болады. Өзінің қатарларына бірақ уағыз айта алмайды, үлкендерге айта береді. Қатарлар біледі оның кім болғанын жаңа. Бірақ ол не істеді? Ол мешіттің кілемін ауыстырып, перделерін қойып, ішін әрлеп, енді 5-6 жасар балдарды Құранға үйрете бастады. Құдай қаласа, енді бір 5-6 жылда сол 5-6 жасынан Құран үйренген балдар енді имамдыққа келеді Құдай қаласа. Ол кезде мен ойлаймын, адамдар енді имамдарға деген көзқарасы оң жағына өзгереді. Енді 100% болмайды енді, бірақ жаңағыдай дені сау адамдардың көзқарасы өзгереді. Халықтың деңгейі, мұсылманшылығымыз бұрынғыдан қатты көтеріледі енді. Бірақ мына орта буын бар ғой, жаңа 17 жасында, 27 жасында барып медресеге барған, сол кезде барып әріп үйренгендердің өзі не жасап жатыр? Медресе салып жатыр, дәретханасын дұрыстап жатыр, қаншама мықты ұстаздар шақыртып, халықпен басқа мықты ұстаздарды байланыстыру, әйтеуір барын салып жатыр олар. Енді Құдай қаласа сол 5-6 жасынан Құран үйренген. Әке шешесі бисмилламен кішкентай кезінен тамақ жегізген ата-анасы. Оң аяқпен үйден шығаруды үйреткен. Сондай балдар енді 5-6 жылдан кейін Құдай қаласа, түгелдей бір, енді түгелдей болмаса да, біраз жерінде осы балдар имандық жасайды енді Құдай қаласа. Ол кезде басқа өмір болады. Құдай тағаланың нәсіп етсін соны көруге. Астанаға осы сізге дейінгі бір сұхбаттардың бірінде бір айтыскер ақын Жандарбек Ұлғақовтан сұрайым, қанша қыздың бетін аштыңыз деп. Сол сияқты сіз қанша адамның некесін қидыңыз? Менде есімде жоқ. Шамамен 200 ба, 300 ба, 500 ба. Енді 96 жылдан бері неке қиып келе жатырмыз ғой. Білмеймін, мүмкін 1000 болды ма, 200 болды ма, оған көңіл аудармаппын мен. Есептемеп. Керісінше онда. Бір қанша адамның жаназасын шығардыңыз а? Ол да тура сол сияқты ғой. Есімде жоқ. Бірақ көп адамның жаназасын шығардық. Бұрын алғашқы кездерде сол жаназа шығарған кезде ойымызда еш нәрсе болмайтын. Қайтыс болыпты ғой, Алланың алдына кетті деп артынан әйтеуір сауап болатын нәрсенің барын істеп қалуға тырысамыз, артынан жететін. Бірақ енді соңғы кезде енді бірақ жаназа шығарған кезде мынандай ойлар келіп жатыр да. Кісіміз қайтыс болып еді, жаназа шығарып беріңіз деп хабарласады ғой мысалға. Бірден сұраймын, намаз оқыған ба, оқымаған ба деп сұраймын. Мына қайтқан кісі намаз оқыған ба, оқымаған ба? Өйткені ол маңызды нәрсе да. Мейлі дүние табыңыз, қызмет істеңіз, пендешілікпен түрлі-түрлі жағдайда өмір сүрген шығарсыз. Бірақ бәрібір намазсыз кету қиын да мына өмірден. Өйткені қияметке барғанда адамдар екіге бөлінеді. Адамдар екіге бөлінеді. Оңға шығатындар, солға шығатындар. Оңға шығатындар маңдайы жарқыраған, аяғы, қолы, тізесі жарқырағандар, олар дәрет алып намаз оқыған кісілер екен. Ал намаз оқымаған болса, сол жағына кетеді екен да. Сол үшін намаз оқыған ба деп сұраймыз жаназада. Сөзін намаз оқымаған десе, кәдімгідей жүрек кішкене ауырады. Алла тағала оған 50 жыл берді, біреуге 70 жыл берді, біреуге 20 жыл берді, біреуге 30 жыл берді, біреуге семья берді. Бәрін берді Алла тағалам. Енді соған шүкір ретінде неге намаз оқымай кетті екен? Біз айталдық па, айталмай қалдық па? Енді жиналған жердің бәрінде мүмкіндігінше намаз қосып айтуға тырысамыз. Өйткені мойнымызда тұр ғой ол нәрсе. Жиналған жерде. Бірақ енді әр үйге кіріп уағыз айтып шығуға біздің денсаулығымыз да, уақытымыз да, шамамыз да жетпейді. Өйткені бізде мынандай түсінік бар. Бір ауылға әкім сайлайтын болса, оның бірнеше орынбасары, бірнеше жәрдемшілер болады да бір ауылға. Өйткені оны үлгере алмайды дейді да. Ал бір ауылға имам сайлағанда бір ақ адам болады да. Ол азан айтып үлгере ма біреудің баласына, мешітте азан айтып үлгере ма, ол біреуге Құран сабағын беріп үлгере ма, ол ананың жаназасына барып үлгере ма, ол ауырып жатқан адамға дем салып үлгере ма, біреуі қайда үлгереді ол. Сондықтан ешқандай имамның өзінің ауылының әрбір адамына барып уағыз айтып шығамын, дін айтып шығамын деп мүмкін нәрсе емес ол. Сондықтан мен барлық ауылдың намысты
жигиттерин айткан болар эдим. Ана имамдарыңызга Алла разы болсун, айлык берип атсыздар го. Каз барлык ауылда намысты жигиттер жыйналып алып, имамдардын устаздарына айлыгын берип атат. Энди түк тетпейди. Бир айдын ичиндеги бир эки рет кафеге барган акчаңды жок эсептеп жиберсе, устаздын да айлыгы чыга келет. Сондай устаз алып койса, ана устаз балдарга сабак бере берсе, мешиттин азан намазын жүргүзсө, имамга көбүрөк калктын арасына кирүүнү убакыт болот. Сонда канча адамдын жаназасында намаз эң болмаса намаз окуп кетүүнүн себепкери болуп калар эмес дейбиз да. Сосын анау айтып жүргөн бар го жаңагы Алимжан имам менен Жаркын имамдын экөөнүн неси диалогу дейбиз ба жаңа. Сонда айтады го Жаркын имамга экөө чай ичип отканда калада. Молдоке кайдасыз? Мына жакта бир апамыз кайтыш болуп жаназасы чыгарып оң жагына жаткызы керек дегенде азыр жетем деп сонда Алимжан имамга кечириңиз мен бармасам болмай тур дегенде ол кисиге намаз туралуу айткан бедиңиз айтпаган бедиңиз деп айтты. Энди мен өзүм өзү жаңадан имам болуп баргам. Баарын он баарын таанып үлгөргөн жокпуз. Ол үйүндө ауырып жаткан ажейди мен кайдан тааныйм мен деп эртең онда жагаңыздан алатын кисиңиз кетип калыпты гой деп айтты дейт да. Эгер айтпаган болсаңыз дейт да. Мына имамдарда осындай жоопкерчилик бар. Журттар имамдын аброюн ойлоп жүргөндө, журттар имамдын дорбасын актарып жүргөндө, журттар имамдын көлүгүн баасын эсептеп жүргөндө имамдардын уайымы осу да. Анага намаз туралуу айта алдым ба, айта алмадым ба? Жаңагы адамга. Сондуктан биз жаназа чыгарганда биринчи уайым казыр сол намаз окудумбу окумадымбы? Ал экинчиси мындай бир кызык жайт бар. Имамдарыбыз жаназада айкайлап мына кайткан кисинин карызы барбы деп айкайлайт. Бирөө бар дейт, бирөө жок дейт. Сосын бул кисе сиздерди ренжиткен жери болсо кечиресиздер ма деп айкайлайбыз го. Жұрт бар кешіреміз, кешіреміз дейді да. Жақсы нәрсе ғой. Бірақ бір нәрсе қап бара жатады осы жерде. Бір нәзік бір нәрсе қап бара жатыр да. Не ол десеңіз, біз ана қайтқан кісі бізді ренжіткен болса, біз кешірдік деп отырмыз да. Ал ол бізге ренжіп кеткен болса ше. Түсіндіңіз ба? Ол кісі ренжіп кеткен болса ше бізге. Біз одан кешірім сұраймай қалдық қой. А біз оны кешіріп отырмыз мақұл. Ренжіткен болса егер. А бізге қапа болып кеткен болса ше. О жагын ойлоп аткан адам бар ма азыр? Мен сондуктан жаназа десе осы эки нерсе азыр бизди ойлондурып атыр да осы эки нерсе. Аксакалдыкка дайынсыз ба? Аксакалдыкка дайындалып жүрмүн. Дайындалып жүрмүн. Ана кимдин несин айттым го, Абай Калшабек. Менин курдасым бар. Танисыздар. Сол досумдун акесине, сол курдасыбыздын акесине биздин бир каажыбыз сәлем беруге барыпты. Сонда айткан экен, қария болу үшін дайындалу керек екен ғой деп айтты дейді. Оған не дайындық керек енді? Сөйтсе ол кісі айтады дейді, қария болу үшін дайындалу керек десе, қандай дайындық керек десе, жасың ұлғайғаннан кейін қаласаң да қаламасаң да төрге шығарады екен. Ал төрге шыққаннан кейін етектегі жастар жақсы өсиет күтеді екен дейді. Ақыр төрге шықтың ба, бір жақсы өсиет айта алуың керек екен дейді. Сосын қаласаң да қаламасаң да бата сұрайды екен. Сол әр дастарханның өзінің бір әдемі батасын айта алатындай сауат болу керек екен адамда деп осылай жауап берді дейді да маған қатты ұнады осы. Мен көп жерде айттым осы сөзді. Қазір соған барымызша дайындалуға тырысып жатырмыз, бірақ ақсақалдық деген оңай шаруа емес екен. Арыстан аға, сіз неге дайын емессіз? Өлімге дайын емеспіз ғой. Жақсы. Керісінше, сіз неге дайынсыз? Бір қызық сұрақ екен сонда да. Қалай жауап беремін білмей атырмын. Арыстан аға, сізде не бар? Біздің барымыз Алла Тағаланың берген үлкен нығмет иман ғой. Намазымыз, ең үлкен бағымыз, барымыз, байлығымыз осы болып тұр ғой енді. Жақсы. Керісінше, сізде не жоқ қазір? Менде үлкен өкініш, жас кезде көп оқымаппыз. Біліміміздің аздығы қазір үлкен өкініш береді. Енді оқиын десең, тіршілік, шапқылау, ары-бері, сонымен білім алуға да уақыт жоқ та қазір. Ең үлкен дүние білім екен ғой сол. Арыстан аға, жүрегіңізде жара көп па сіздің? Өте көп. Өкініш көп. Өмірде қателескен жеріміз көп. Арыстан аға, жастық шағыңызды қайда жұмсап ескірттіңіз?
Мектеп бітіргенше ауылда болдық қой, елдің арасында болдық қой. Сол мектеп бітіргеннен кейін, осы имамдыққа кетіп бардық. Бірақ сол кезде уақытымызды я білімге арнамағанбыз, я шынайы халықтың дұрысталуына арнамағанбыз, өзіміз имам бола тұрады. Сөйтіп жастық шағым сол футболмен ойнап күл өткізгенбіз ғой біз, ойнап. Ең үлкен өкінішіңіз қайсы сіздің? Құдайды ертерек танымаппыз. Ертерек танымаппыз. Құдайдың жолына ертерек түспеппіз де. Соның себебінен қаншама өмірдегі қателіктеріміз болды. Арыстан аға, сіз өлімнен қорқасыз ба? Енді өлімнен қорқпайтын адам жоқ, бәрі де қорқады ғой өлімнен. Неге қорқасыз? Қорққанда сол алдымыздан күнәларымыз бадырайып шығайын деп тұр. Бұл жерде ең үлкен қорқыныш мұсылман болып өле аламыз ба, өле алмаймыз ба? Ол бәріп келеді ғой өлім бір күні. Бәріп келеді. Бірақ сол кезде пайғамбар сасам айтады, мұсылман болып өмір сүріңдер, мұсылман болып өліңдер дейді. Мен алғаш кезде осы хадисті түсінбеуші едім. Қазір қарасам ең үлкен нәрсе сол екен. Мұсылман болып өлу. Өйткені қалай өлесің, солай тірілесің дейді. Мұсылман болып өлу бақыт. Кәлимамызды айтып, ризашылығымызды айтып, Құдайдан кешірімімізді сұрап, күнәларымызға тәуба жасап. Мына қазақта иманы саламат болсын деген сөз бар. Иманы саламат болсын деген. Сонда адамдардың көбісі осы сөзді айтады, бірақ не үшін айтатынын білмейді де. Сөйтсе анау иманы өзімен бірге аман, сау, өзімен бірге кетсін. Дүниеден өтерінде шайтанның анау суды алдап бергеніне алданып қалып, кәпір болып кетіп қалмасын, иманын ажырап қалмасын деген сөз екен ғой. Сол өлімден қорқатынымыз осы. Арыстан аға, сізге таңдау еркі берілсе, өміріңізді қайта бастасаңыз, нені өзгертер едіңіз? Ең бірінші Құдай Тағаладан дұрыс өмір сүруді сұрап, анау өзі разы болатындай уақытты дұрыс жұмсауға. Мынау үлкен имамдардың, үлкен ғалымдардың сөзі бар. Жаңағы қабыл болатын дұған болғанда ең бірінші білімді сұрайтын едім, тақуалықты білімді сұрайтын едім деген. Сол сияқты қазіргі енді түсініп жатырмыз. Ең керегі сол білім мен тақуалық екен ғой. Содан бастасақ, сонда дұрыс ұрпақ, дұрыс өмір, дұрыс қадам ертең қияметте өкінбейтіндей жаман жолдар емес, өкінбейтіндей жақсы жолдармен қадам басып өтердік те, барлық уақытымызды да, күндіз болсын, түні болсын, жылдары болсын. Жақсы. Арыстан аға, тағы да сізге таңдау еркі берілсе, қанша жасыңызда, қай жерде, қалай жан тапсыруды қалар едіңіз? Ой шіркін ай. Ондай бізге берілетін болса керемет қой. Біздің бабаларымыз Меккеге барып, сол жақта жан тапсырсақ деп армандаған екен бабаларымыз. Қазір біз Меккеге баратын кезде айтып кетеміз, пәлен күні келем, анау тірлік бар, мынау тірлік бар деп кетеміз ғой негізінде. Сөйтсек ол кісілер білген екен ғой. Егер Меккеде дүниеден өтетін болса, сол жақта жерленетін болса, оның жаназасына пәленбай бес уақыт намазын үзбеген адам қатысайын деп тұрды ол жерде мысалы. Ал бізде кісі қайтыс болатын болса, дастархан жасау мәлік болып кетеміз ғой. Негізі кісі қайтыс болғанда жаназаға көп адамның, әсіресе намаз оқитын адамдардың көп қатысуына жүгіруіміз керек. Керек болса ақшаны соған жұмсап жіберу керек болатын болса. Машиналарды көбейтіп, бензинін құйып, көп намаз оқитындарды тартып келуге деген сияқты. Енді лайық демес шығармыз, Меккеде Қағбаның түбінде намаз оқып жатып, сәждеде қайтыс болу деген оған лайық демес шығармыз, бірақ егер лайықты болатын болсақ, солай дүниеден өтсек қалай керемет болар еді. Арыстан аға, сіздің өміріңіздің соңғы бір сағаты қалса, оны неге жұмсар едіңіз? Енді көпшілігіміз осы сұрақты өзіміз де қоямыз ғой адамдарға. Жаңағы астарда, дұғаларда, жаназаларда. Сонда көпшілік айтатын сол намаз оқитын едім дейді, басқа қылар едім дейді. Ендігі сондай бір сағат ішінде де қалды десе, Алла Тағаладан көп кешірімдер сұрап, тәубаны көбірек жасап қалуға әрекет жасар едім. Арыстан аға, сіз дүниеден өткен соң, Алла өміріңіз ұзақ қылсын, адамдар сізді қалай еске алғанын қалар едіңіз? Әрине барлық адам жақсы жағымыздан еске алса ғой деп ойлаймыз. Бірақ оған лайықтымыз ба, лайықты емеспіз ба? Барлық адам солай ойлайтын шығар енді. Артымыздан бір жақсы деп қалса екен адамдар деп. Сөйтіп ойлаймыз ғой бәріміз. Арыстан аға, мына бір сурет сіздің есіңізге, ойыңызға не салады өзі? Ой, шіркін-ай.
Bizim balалык чакта жеген нандарыбыз азырды биздин үйдүн келиндери иштеп турат. Жаңа биздин әүреттин келиндери. Дүйнөдө эң татты ийис кандай ийис деген кезде ол нандын ийиси экен. Дүйнөдөгү эң татты ийис кандай дегенде нандын ийиси деген. Сосын нан башка тагамдардын башка тагамдарды тек гана сол тагамдар жей беретин болсо адам узак өмүр сүрө алмайт. Тек гана бир ак нерсе бар экен. Бир ак нерсени гана жеп күнөлтүү керек болот болсо ол тек нан экен да. Жұрттың бәрін күндісіні ойлатып жүрген керемет дүниелер ғой бұл нәрсе. Жұрттың бәрі жақсы көретін. Ата-анасынан да, елінен де, басқасынан да. Енді мұсылмандардың бір жақсы жері көп нәрсені білім арқылы, шариғаттық білім арқылы жұрттар жаман деген нәрсенің өзін жақсылық нәрсеге жұмсап жіберетін бір жақсы дүниелер бар да мысалы. Жақсылыққа жұмсасаңыз, ақыретте алдыңыздан сауап болып шығатын нәрсе. Ал жаман жолға жұмсасаңыз, жаман болып шығатын нәрсе. Жақсы жолмен тапсаңыз қандай керемет, жаман жолмен тапсаңыз өзіңізге жылан болып шығатын нәрсе ғой бұл. Жақсы. Бұқсы бізбен аттас кісіміз. Құдай өзі абырой берсін. Мен бірақ жоғарыда отырған басшылардың бәрін жақсы танымаймын. Жақсы. О. Енді бұл кісі аңдардың патшасы. Кез келген жауын аямайтын аңдардың патшасы арыстан ғой енді. Салмақты түрінен барлық адамды жануарлар да қорқады. Біз енді оған ұқсамаймыз енді. Son gör sürettir ha. Kabr. Keşe oğlumuzda bir äpkemiz qaytıs bolt. Sonun kabr qazuuna bardın. Biraz boptu barmaganma da. So gözde de aytıp jatırmız. Adamlar ädemi üs alıp, "Muna meniñ üyim, muna kişkentay bayağda turgan vremyankı qoy" dep talasatın bar edi qoy jañ. Sonda jañ deg imam, "Bul da vremyankı qoy" dep ana ülken üyin. Jo vremyank bul emes, vremyankı munau. Негізгі енді тұратын үйім ғой бұл мен жаңадан салған деп. Сонда бұның бәрі бір мен ғой. Негізгі үй мынау ғой деп айтады ғой жаңа. Қабір. Бәріміздің баратын жеріміз. Қаласақ та, қаламасақ та, бірақ кейбір адамдарға қабір бұйырмайды екен. Кейбір адамдарға бұйырмай қалады екен. Сұрақ жауап болатын жер. Біреулер үшін жәннаттың бағы, біреулер үшін тозақтың бір шоңқыры ғой бұл. Жақсы. Мына кісі туралы не айтар едіңіз? Не насихатыңыз бар бұл кісіге? Қандай жігіт өзі? Құдайдан көп қорқу керек бұл кісіге. Сосын көп сөйлемеу керек бұл кісіге. Бұл кісінің анасы көп ұрсатты. Жұртқа айқайлай берме, жылы сөйле, артық сөйлеме деп көп ұрсатты. Бірақ сол ұрсатын ұстаздарын, сондай аналарын көп тыңдай бермейтін адам ғой. Өмірде көп қателескен. Күнәсі көп, бірақ болашаққа деген әжептәуір жоспарлары бар. Сол жоспарларым орындалса екен деп жүрген адам. Көп білім ала алмаған сондай бір пенде ғой. Көп-көп рахмет. Осылай ашылып әңгіме айтқаныңызға алғыс айтамыз. Кәсібіңізге, өміріңізге береке тілейміз аға. Көп рахмет. Өзі енді біз осылай бір ел аралап жүреміз ғой. Бір бата берсеңіз бізге әумин деп. Енді Алла Құдай тағалам өте рахымды, мейірімді. Мынау қаншама жылдан бері еліміздің рухани дамуына үлкен үлес қосып келе жатқан осындай өздеріңіздей телеарна ұжымына Алла береке берсін. Өмір жастарыңыз ұзақ қысын. Еліміздің, дініміздің қызметінде аянбай қызмет істеуді нәсіп етсін. Құдай тағалам ынтымақтарыңызды берсін. Екі дүниеде де қуантатын перзенттер нәсіп етсін. Құдай тағалам осындай еліміздің, дініміздің дамуына үлес қосатын телеарналардың, сондай ұжымдардың көбеюін нәсіп етсін. Қаншама жақсы істердің бастамасы, қаншама адамдарға жақсы ой салып, қаншама адамдардың жаман ойдан қашуына үлес қосып жатқан осы бүкіл бауырларымыз Аллаһтан өзі разы болсын.
Құдай талам баршамыздың күнәмізді кешірсін, мына біздің еліміздің еңсесін биік қылсын, елімізді сыртқы жаудан, ішкі даудан аман сақтасын, ата-анасын қуантатын перзенттердің көп-көп шығуын нәсіп етсін. Ойлағандарыңыздан да артық жақсы дүниелерге жетуді Алла талам нәсіп етсін, жақсы істерге. Құдай талам бүкіл алдарыңызда болатын барлық адам сынақтан тұрады. Қандай сынақ келсе де Алла талам сол сынақтардан сүрінбей өтіп жүруді Алла талам нәсіп еткен болсын. Әмин. Ой, рахмет аға.